Қарлығаш пен Дәуіттің достығы. Бір қарлығаш жардың қуысына ұя салып өмір сүріпті. Қанаты қатпаған балапандары анасы азық әкелуге кеткенде шыдамсыздана күтумен болады екен. Бір күні балапандарды жемекке қарлығаштың ұясына жылан өрмелеп шығып бара жатады. Мұны көрген қарлығаш аспан мен жерді шарлап, шыр-шыр етіп балапандарына арашаш іздейді. Көкөктен көмек сұрай барса, бүркіт қонаққа шақырып еді, соған барғалы жатырмын, уақытым жоқ дейді. Одан шырылдап ұшып барып қарғаға барады. Қарға, үйленгелі жатқанымда мазамды алма дейді. Қарлығаштың амалы таусылып, шырылдап ұшып келе жатса, бір Дәуітті көреді. Дәуіт қарлығаштың шыр-шыр еткен даусын естіп, «Достым, неге зарлайсың?» деп сұрайды. Сонда қарлығаш, «Жауыз жылан балапандарымды жұтпақшы болып, ұяма өрмелеп жетіп қалды. Соған не істерімді білмей жүрмін» деп қарлығаш көзінің жасын төгіп жібереді. «Олай болса, мені жеткіз тезірек» дейді Дәуіт. Қарлығаш қанатын тосады. Олар көзді ашып жұмғанша қарлығаштың ұясына да жетеді. Жылан ұяға тақақ қалған екен. Дәуіт пен қарлығаш енді бір сәт кешіксе балапандарды қылғып сап, жұмсақ ұяда масайрап ұйықтамақшы екен. Дәуіт аяғымен шаба тырнап, жыланның екі көзін ағызып жібереді. Жауыз жылан сылқ етіп жерге құлап түсетті, мерт болады. Дәуіттің ерлігіне сүйсінген қарлығаш онымен айнымас дос болыпты. Содан бері талай заман өтсе де, екеуі бір ұяда тұрып, бірге өмір сүреді.